Алматыда 7 жасар өгей қызын асқан қатыгездікпен ұрып өлтірді деп айыпталған әйел сот алдында жауап бере бастады. Жан түршігерлік қылмыс биыл жазда болған еді. Жауыз әйел жеткіншекті жүйелі түрде сабап келгенін куәгерлер айтып отыр. Ақыр соңында үлкен дәретін жіберіп қойған үшін басын қабырғаға ұрып талдырған. Қыз бала еш шимастан қайтыс болды. Осындай жауыздық жасаған қыздың өгей шешесі кезінде қоғамдық әлеуметтік мәселелерді көтеріп жүрген белсенді сымақ екен. Сіздің мән-жайын тілшіміз Нұртілеу Жылқышбай айтып берсін. Боялған қысқа шаш, өткір көз қарас, жастардың мәнерінде киінген 47 жастағы дәл осы әйелге өгей қызын ұрып өлтірді деген айып тағылып отыр. Бүгінгі алдын ала тыңдалымға ол тыңғылықты дайындалып келген сыңайлы. Бір емес, екі қорғаушысымен қатысты. Бірі дәл алдында отырса, екіншісі қашықтықта. Осылайша соттың сұрауынан кейін ойланбастан алқабилерден бірден бас тартты. Судебное заседание будет открыто, но имеется в виду без присяжных заседателей. Вот так. Балжан Тұрлыбекованың теледидарды жақтыртпауы бүгін ғана. Негізі ол осы уақытқа дейін ел алдында емін еркін сөйлеп жүрген қоғам белсендісі. Әрі пәтер иелері кооперативінің төрайымы болып жұмыс істеген. Былтырлар тіпті біздің арнамызға құштарлана өз мәселесін айтып қымсынбай, қымтырылмай сұхбат берген. Енді қазір 500-ін көрсетпеуді талап етуде. Балжан ханым, тағылған айыппен келісесіз бе? Келісе ма, келіспей ма, онысын біле алмадық. Сол күйі жауап бермеді. Бірақ марқұм болған 7 жасар қыздың жақындары дәл осы елдің жеткіншекті жауыздықпен өлтіргеніне сенімді. Чтоб ее пожизненно посадили. Менің талабым ол әйелді өмір бойына бас бостандығынан айыру, өйткені немеремді 4 ай бойы ұрып, кейін тіпті өлтіріп тастады. Негізі әкесі де Каринаны ұрған, бірақ ол жазадан құтылып кетті. Әкесін де қамауға алу керек. Әкесінде жазаға тарту керек деп отырғаны тектен тек емес. Айта кетейік, туған шешесі 10 айлығында қашып кеткен кішкентай Каринаны 7 жасына дейін негізі әжесі бағып қаққан. Алайда биыл көктемде әкесі Бәкен Закураев инспекторлармен келіп қызды алып кеткен. Сөйтіп өзінен 14 жас үлкен азаматтық некедегі әйелі Балжан Тұрлыбекованың үйіне апарады. Сол уақытта екеуі бірге жарты жыл ғана тұрыпты. Карина жат жерде 4 ай бойы өгей шешесінен де туған әкесінен де әбден таяқ жегендей жақындары белбеумен сабаған көршілерді көріпті. Айтуларынша ақыр соңында нақтырақ 10 шілдеде жетіншек үлкен дәретін жіберіп қойған үшін өгей шешесі басын қабырғаға ұрады. Қатты соққыдан миына қан құйылып Карина бірден жан тәсілім еткен. Енді өгей қызын өлтірді деп айыпталған Балжан Тұрлыбекова 20 жыл немесе өмір бойына дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал әйелінің қатыгез екенін біле тұра араша түспеген әкесі жазаға тартылады ма, жоқ па, әзірге белгісіз. Кейбір мәліметке сүйенсек, Бәкен Закураев сол оқиғадан кейін қаңғыбастың күйін кешіп кеткен. Нұрдеу Жылқышбай, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.